Ұлы Отан соғысында қазақстандық жауынгерлер ерлік пен өрліктің жарқын бейнесін көрсетті. Ал даңқты батырлардың қан майдандағы қаһармандығы өскелең ұрпаққа үлгі дейді Мармара тобы стратегиялық және әлеуметтік зерттеулер қорының төрағасы Аккан Сувар. Бұл орталық 85 жылдан бері Таяу Шығыс, Балқан және Евразия кеңістігіндегі мемлекеттерге қатысты зерттеу жүргізеді. Ал бүгін белгілі ғалымдар, саясаттанушылар мен стратегиялық зерттеу орталықтарының сарапшылары еліміздегі ардагерлерді қолдау жалпыұлттық шарасына қатысты ой-пікірлерімен бөлісті. Женістің 70 жылдық мерекесін қазақ елі барлығынан бұрын бастады. Бұл Қазақстан президентінің тарихқа адалдығы мен құрметі және ардагерлерге деген шынайы қамқорлығы дейді түркиялық сарапшылар. Қазақстан президенті Нұрсұлтан Назарбаев жалпыұлттық шара арқылы қарт майдангерлерге ыстық ықыласын білдіріп, отан үшін күрескен батырлардың ерен еңбегі мәңгілікке өшпейтінін тағы бір дәлелдеді. Бұл шараның өскелең ұрпақ алдында тағылымы мен тәлімі зор. Өйткені ардагерін ардақтаған ел озат. Қазақстан ұлы жеңістің 70 жылдығын ТМД елдерінің арасында алғашқы болып атап өтуде. Сол арқылы өз ішінде де сыйлы, өзгеге де үлгі бола білді.